Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Кеш жарық қанымдар мен мырзалар. Хабар арнасында сізбен біз асыға күткен жұлдызды дода. Әр жұма сайын хабар арнасы сіздерге нағыз таланттардың тайталасын ұсынады. Қызықтың бәрі алда, бізбен бірге болыңыздар. Ал қазір жұлдызды доданың ережелерімен таныстыра кетейік. Қазақ эстрадасындағы ең талантты 5 әнші жігіт пен 5 әнші қыз әр бағдарлама сайын өзара сайысқа түседі. Әр жігіт әр қызбен жекпе-жек шығып, 5 рет бақсын асады. Қызлар алқасы екі өнерпаздың біреуін үздік деп таниды. Женген әнші өз командасына бір ұпай сыйлайды. Егер екеуі де мықты деп танылса, сайыс барысында бір рет тең ұпай беруге құқылы. Қазылар алқасы өнерпаздарды мына талаптар бойынша бағалайды. Вокал, артистизм, образдың сомдалуы. Сайыс соңында басым ұпай жинаған команда жеңімпаз деп танылады. Баян, жігіттер бастаса қалай қарайсың? Ой, басталды, Нұрлан, басталды. Қыздарға жол беру деген жоқ па сендерде? Жоқ, мен қайта қыздар жақсылап дайындалып алсын деп ойлаған. Әйтпесе біз қыздарды сыйлаймыз, құрметтейміз. Жоқ, шын айтам, Баян. Сен мені олай майламай-ақ қой. Бүгін бәрі-бір біз бастаймыз. Жарайды, онда бастай. Қазір сахнаға шығатын әнші талай халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Оны салатын әнші де осал емес. Жалпы ол екеуін көп нәрсе байланыстырады. Екеуі де әнші, екеуі де сұлу, екеуі де талантты. Екеуіне ортақ тағы бір мәселе бар. Қазір сахнаға шығатын әншіні көргеннен кейін менің нені меңзеп тұрғанымды байқайтын боласыздар. Сахнада Алтынай Жорабаева. Қарсы алыңыздар. Ой түбінде жатады, ой түбінде жатады. Эстрада жанрында өзінің бағытын, бағдарын үлкен байқауларға қатысу арқылы тапқан әнші, сондықтан да Алтынай басқа әншілерден ерекшеленеді. Көрсе қона білмеген, қонса көше білмеген, ақылыңа көрмеген ау. Өнердің қай түрі болмасын, қазақ өнеріндегі өнерпаздар әр қырынан халыққа барынша қызықты, тұшымды дүниені тарту ету керек. Біз бұл біздің міндетіміз деп ойлаймын. Өнерге келгеннен кейін. Сәттілік, достар. Су түбінде жатады, ой түбінде жатады, ой түбінде жатады.
су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады, ой түбінде жатады. Қарағылды қақ жарған қазылар алқасымен таныс болайық. Қазылар алқасының төрайымы, тұрақты төреші, красавица Толқын Забирова. Белгілі актер, сықақшы Алмат Сақатов. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, әнші, композитор Сейфуллин Жолбарыс. Ну что, переходим к главному моменту, моменту обсуждения. Только что вы посмотрели, как для вас пела Алтынай Жорабаева. Она-то вообще дома. А, да. Осталась. Айгуль Иманбаева в образе Алтынай Жорабаевой. Алтынайға ұқсаған жоқсың. Өзіне ұқсадым. Өзінше өте жарық, сондай әдемі. Айгуль Иманбаева нағыз. Өзінше актриса мен әнші шықты. Және де осы әнді өте дарынды айтып шықтым. Маған тағы бір әсіресе ұнаған жері, мына өлеңді айтып тұрып, оны ұққаныңды жеткізе білгенің, өте мен соны жоғары бағалаймын. Маған ұнады. Рахмет. Бәрекелді. Сізге де рахмет. Ал, олай болса, Алеке, сөз кезек өзіңізде. Асыл сөз ой түбінде жатады дейді сіздің ойыңыз. Басында шыққанда енді расында да тура Алтынайдың әсіресе анау напор айтқаны, ар жағында тұрған ана әрпін жақсы айтады ол кісі, негізі р әрпін әдемі қылып айтады да, соны әдемі келе жатты да, сосын актриса образға кірдің да, Айгүл болып кеттіңіз аяғындашы. Әттең ай, әттең. Бұл жерде біліп едім жаңа, көп тамақ ішпеу керек еді. Сол ғой, сол негізі тамақты ашып жүрген жақсы ғой, аш қасқыр негізі жақсы жүреді деген. Міне сонда мынау негізі бұл жерде образды мен алдында да айтқанмын, қазір де образды басынан аяғына дейін ұстап тұру қиын да бұл жерде. Өйткені сіз жаңа мынандай әдемі болғанда қиыннан ғой, қиыннандардың бірі. Басынан аяғынан мұны тура Алтынайдың салып шығудың өзі де мен оңай деп ойламаймын. Бірақ керемет болды. Үлкен рахмет саған. Бәрекелді. Сізге де рахмет. Ал бұлбұлды түсінеді, бұлбұл ғана бұлбұлған қосады, дүлдүл ғана деп олай болса. Енді бұл әннің шығуынан бастап мен білемін, Алтынайдың халықаралық Азия дауысында орындағанды білемін, әнді кімдер өңдегеніне шейін білемін, кімдер қандай инструментте ойнаған шынына шейін білемін бұл әннің. Менің ойымша ұқсады. Енді бұл өлеңді Алтынайдың өлеңін енді Айгүл жеткізбегенде кім жеткізеді деп ойлаймын мен. Сол менің ойымша жеткізді деп ойлаймын. Үйде әбден үйретті негізі. Қазір сахнаға шығатын әншіні иісі қазақтың бәрі біледі. Оның әндерін жатқа айтады. Жатқа айтуын айтады ғой, бірақ оның дауысын дәл салу екінің бірінің қолынан келе бермейді, баян. Дұрыс айтасың, дегенмен... Дегенмен біздің қатысушыларымыз үшін мүмкін емес нәрсе жоқ. Қарсы алыңыздар сахнада Мейрамбек Беспаев. Осы кішкен әнді не болып тұрмын да бір, сол сөмкін ертеңге ауыстырсақ болмай ма осы? Болмай ма? Жарайды, онда нені айта салайыншы, сағындың мәні қоя беріңіз шығын. Жібек мұқшамылдың ба,
басына сенен сағындың ба? Сағындар арасынан сенен сағындың ба? Сағындың ба? Сағындың ба? Сағындың ба? Сағындың ба? Бәрекелді, қошемет, қошемет, ол... Мейрамбек Бесбаев, ол жас сен деп жатырмыз. Дәл қазір сен Мейрамбек болдың. Ол жас әрине өте жарық, сондай кәсіби пародист. Бұл енді жоба тек образды ғана емес, ана харизмасын жеткізу, оның жүріс-тұрысын, мына дене пішінін, әншінің энергиясын, ішкі энергиясын ғана жеткізу емес, мен мысалы бірінші орынға дауысты қоямын. Енді маған бір кішкентай ғана жетпеген бір нәрсе өте жақсы салынды, расында да. Мейрамбектің дауысы, Мейрамбектің энергетикасы, сондай байсалды, сондай әдемі тұрдың сахнада. Бірақ та Мейрамбек осы жүрекпен айтатын әнші ғой, жүрегінде болды. Бірақ соңғы куплетте, жоқ болмаса припевте болса да, кішкене дауысты беру керек еді. Сөзін ұмытып қалам ба деп соған алаңдап тұрдың да? Сахнаға шыққаннан кейін алаңдамау керек. Қазір не ғой, біз ана Мозарт болғаннан кейін үйреніп алғанбыз да, бір куплет қана жаттап, бір өсін жаңағы сәбет, бір өсін кенжебеп, қазірде толығында сөз тапқанға қолқа жоқ дейді. Қандай тамаша жауап, ал олай болса. Сәке, сіздің ой пікіріңіз, сіздің мына кереметтей, күндей шашылып нұрлан отырыңызға қарағанда ұнаған сияқты. Мейрамбектің жүріс-тұрысы, тембрі бәрі шын мәнінде өте әдемі болды, бірақ ең қатты ұқсағаны бағана сахнаға шығып жатқанда артқа қарап кетіп бара тұрды, сол кезде алмай қалды. Молодец, Олжас, құттықтаймын, керемет. Арқасымен ойнайтын актер, бәрекелді. Ал Алеке. Енді Олжастың бұл жоба негізі Олжастың жобасы негізі. Бұл өзі өмір бойы пародиядан жаңағы бастап, пародияда жүрген пародияның нанын жаңағы етімен қосып, жаңағы қазылармен қосып жеп қойған жігіттің бір болатын сахнада жүрген. Керемет, бәрі жақсы да, бірақ көзің күліп тұрады да жаңағы жерде ше. Мына жерде Олжастары көздің ішінде көз өзгерте алмайсың ғой ше. Олжасы кейін көрініп тұр да. Анау енді мен Мейрамбектің бұл өлеңін айтқан көріп жүрміз ғой. Сол кезде ол күні ол кісінің көзі өте бір редкі күлетін жігіт қой негізі. Жоқ, не де ол ана кейін кезде айтылып кетті, осы көзің мұңды, сондай бір үнемі бір мұңайып жүресің деп, сондай бір көп жерде жазылып. Осы жыл күлейін дедің. Сонда осы жыл соны кішкене көрермендердің сондай сын ескертпелерін. Жоқ, осы әннің өзі де сағындың ба деп тұр бұл жерде, иә? Да, бірақ енді бұл жерде енді Олжасқа ұқсатпадың немесе келмей қалды деп айту Мейрамбекті. Енді мүмкін бұл Арапбаеваны салса мүмкін келмей қалуы мүмкін, кейін көреміз енді онша. Бірақ Мейрамбекті 100% салып шықтырды, өте ұқсас болды, рахмет.
Яғни сіздерге шөңізге де ұнады ғой. Ал олай болса, құрметті әділ қазылар, құрметті телекөрермендер, қазір енді ол жастың қарсыласы Алтынай Жорабаеваның пародиясын салған Айгүл Иманбаева. Қошемет! Қарталай! Деу! Соныменен сіздердің нақты оң бағаларыңыз керек. Қайсына қанша баға бересіз? Нағыз шешуші сәт. Өз дауысымды ол жасқа бердім. Рахмет. Енді сол үшін әділ қазылар, сіздер Сәкен қанжақ-қанжақ-қанжақ дейді. Сонымен әлі ойлы ой үстінде отыр, қиналып отыр. Жоқ, бұл жерде енді арасында да қалай болған менінде Мейрамбектің аты Мейрамбек. Озды Айгүлі. Рахмет. Мына кісі кәсіби, сонымен жұмыс істейді ғой енді, көрініп тұр ғой. Ал, Сәке. Енді Алматының айтқаны рас. Олжасқа береміз онда. Жүрегіңіз Олжасқа берді. Рахмет. Ну, а сейчас самое время узнать, в чьих образах Айгүл Иманбаева непосредственно выйдет в следующей передаче. Ну и, конечно, Олжас в том числе. Олжас. Ал енді бұл жолы біз осы біздің әншілерімізге ешқандай образ ұсындамаймыз, өйткені ол мына біздің көрермендер үшін бір құпия болып қала берсін. Большое спасибо, Айгүль, большое спасибо, Олжас. Встретимся с вами ровно через неделю. У вас есть куча времени для того, чтобы, так сказать, готовиться, да. Айгүль, вперед. Алло, вас Олжас, рахмет. Олжас, Айгүль. Жұлдызды дода. Баян, сізге продюсер ретінде мен бір жалпы бір сұрақ қойғым келіп тұр. Тыңдап тұрмын. Продюсер мен әншінің шығармашылығы ғұмырлы болу үшін не маңызды? Екеуі де өнерге адал болу керек. Тамаша жауап. Тамаша жауап. Ал қазір сахнаға шығатын әнші өнерге де, продюсерге деген махаббатына өте адал жан. Нұрлан, продюсерді сүйу маңызды емес. Егер продюсерің өзіңнің сүйіп қосылған жарың болса. Нұрлан, кімді айтып тұрғаныңды түсіндім. Қарсы алыңыздар сахнада Қарақат Әбілдина. Асыл әжем әнім жұлдызды додада. Ерекше дауысым, екіншіден сахнадағы жүрген характерін, мінезін көрсетуге тұрсам. Барлық әріптестеріме және өзіме сәттілік тілеймін. Жаңа Жібек жолы, өзен берекет көрген халықаралық темір жол магистралі ашылды. Жолдың бойында неше түрлі елді мекендер пайда болады. Халық жұмыс алады, қарым-қатынас болады. Иран мен Түркменстан шекарасынан жеті күн тілшісі Бауыржан Бақытбекұлының репортажы. Нұрсұлтан Назарбаев Түркменнің ел ағасы атанды. Қазақстан басшысының Түркменстанға ресми сапарының қорытындысы қандай? Астана мен Ашхабад арасындағы алыс-беріс қаншалық тартты? Аптаның айшықты оқиғалары мен өзекті мәселелерін сенбі сағат 21:00-де жеті күн бағдарламасынан көріңіздер. С
сигнал лабораториясында білет. Ең үздік нәтиже үшін тіс дәрігерлері тіс жібін және ауыз шайғышты қолдануды ұсынады. Осы ұсыныстарды ескеріп, біз жаңа Signal Expert Protection тіс пастасын шығардық. Тіс жібінің әсерімен шабыттана отырып, біз микротүйіршіктерді тіс арасын керемет тазалау үшін қолдандық. Ал ауыз шайғыштардың қасиеттері жігерімізді арттырғаны соншама, біз пастаға бактериялардан қорғайтын мырышты қостық. Жаңа Signal Expert Protection. Кәсіпқойлар жасап шығарған. Гоночный автомобиль MP429. Сверхточные технологии, чтобы преодолевать сопротивление. Fusion ProGlide. Сверхточные технологии, чтобы преодолевать... Да, вы угадали. Сопротивление. Для более чистого и в два раза более комфортного бритья, чем Smag 3. Переходите на Gillette Fusion ProGlide. Gillette. Лучше для мужчины нет. Иногда из-за выпадения волос ты можешь чувствовать себя незаметным. В коллекции Head & Shoulders против выпадения волос теперь новый тоник с кофеином. Он укрепляет волосы от корней и эффективно снижает выпадение волос, а также устраняет перхоть. Произведи незабываемое впечатление с коллекцией Head & Shoulders против выпадения волос. Сверхточные технологии в подарочном наборе. Специально для него. Сенің қылығың ба? Бұл қылық емес. Бұл таңғы ас. Біз таңғы асымызды іштік қой. Ал бұл иммунитет үшін таңғы ас. Кешке дейін сен сондай шаршайсың ғой. Актимел іш. Бүгін кешке сен маған керексің. Актимел. Иммунитет үшін таңғы ас. Тек ол ғана 10 миллиард ЛКЗ лактобактериялардан тұрады. Және жоспарлар жүзеге асатындай күні бойы иммунитетті нығайтуға көмектеседі. Ал сіздің иммунитетіңіз бүгін таңғы асын ішті ме?
Тамаша. Барақат Абилдина. Қошемет, қошемет, достар. Тіп тамандасқанның өзі дейін, қандай? Барақат Абилдина в консерватории. Ал олай болса. Сейфуллин аға. Айдан аңғы жағы баян айтып кеттің, шынмен де 5-ші курстағы айтқандай болды. Айдан ағы жаным ренжіме, сен өзің даусыңмен айтқандай болдың маған. Менің бар ойым сондай болып көрінді. Айдан ағы өзінің даусыңмен орындағандай. Әдемі, бәрі әдемі айтылды, тембір әдемі болды, бірақ менің ойымша қарақат болған жоқ деп ойлаймын. Кішкене тәжірибесі жетпей тұр сияқты мен үшін. Енді біз Айдананы кешудің әншісі ретінде жақсы танимыз, білеміз. Әрине, Айдананың репертуары тым өзгеше, басқа. Сол айтылған енді заманауи әндер дейміз ғой папса. Сонда әндерді айтуды әбден үйренген дауыс қалыптасып кеткен. Сондықтан да расында да Сейфуллинмен қосылам. Өзінше өзін сондай әдемі, өзінің әдемі мына табиғи дауысымен әдемі айтып шықты, маған ұнады. Рахмет. Тамаша, енді сіз вокалдық дауыс жағынан әдемі жалпы жолдама, әдемі өз ойыңызды айттыңыз. Ал енді пародия жағынан әрине сіз енді актер болғандықтан, әлеке, сіздің ойыңыз. Қарақатта бір не бар да, қалай айтсам, мынау сұлулық пенен жылулық қосылған бір образ бар, сахнаға шыққан кезде. Бір жаңағы жұбайлық сұлулық пен қыз ретінде, ей, аналық мейірім бар да көзінде. Мысалы, сол сияқты сен дауысың қиналып қалуы мүмкін ертең басқа жайларды айтқан кезде, бірақ дауысың келмей тұрса да, образды ішінен тауып ал. Бір зерно дейді ғой, соны тауып алып сахнаға шықсаң, сол кезде сол көрініп тұрса, мына кісілер сияқты сізге ұрыспайды. Маған ұнады. Тек жақсылық, сәттілік тілейміз Айдана. Рахмет. Бәрекелді. Айдана Меденова, қошемет достар. Баян, сізге негізі мен сияқты бойшаң жігіттер ұнай ма? Жоқ, Нұрлан, маған орта бойлы жігіттер ұнайды. Кешір. Солай ма? Онда үйдегі жездеміз орта бойлы, терең ойлы болып тұр ғой шамасы, Баян? Дәл солай. Тамаша, ал қазір сахнаға шығатын әнші, бойшаң болмаса да, қаншама қыздың жүрегін жаулап алып десеңші, Баян. Сен кімді айтып тұрсың? Менің айтып тұрғаным Сейфуллин жолбарысты айтып тұрмын. Қарсы алыңыздар, Сейфуллин! Қаншама жылдар өтті, өзіңді көрме келі, өзгірмепті сол назып өнім. Жалпы айтарлықтай қиындыққа соға қояды деп ойламаймын. Дегенмен ол кісінің әрбір іс қимылы, сахнада өз-өзін ұстауы, бір секундқа болса да тынбастан еңбектеніп сахнада өзінің өнерін көрсетеді. Сол жағынан алып қарайтын болса, жанды дауыста әннің орындап шығу қалай болады екен. Көреміз. Мен гитарымен ән айтып көрмегенмін, яғни өзім тартып, себебі гитарыда ойнау білмейді екенмін. Басындағы бағымда қолынан ұшқан құсым едің. Қадірлім қиналасың, несіне ойланасың, көңілің күзде күңірендіп. Жолымыз екі дарау, тағдырға бар ма амал, тіршілігіміз терең өмір. Көретін күнім бар екен, жайдарлы күлкіңді сенің таққы. Жазғаны болар, өмірдің қосғаны болар, бақтыңды таптың ба жаным.
барасын, несіне ойланасын. Жолымыз екі тарау, тағдырға бар ма амал, тіршілігіміз терең үміт. Көретін күнім бар екен, жайдарлы күлкінде сенің, өзіңе жар болдың ба жаным. Тағдырдың жазғаны болар, өмірдің мозғаны болар, бақтыңды таптың ба жаным. Көретін күнім бар екен, жайдарлы күлкінде сенің, жасқа жар болдың ба жаным. Тағдырдың жазғаны болар, өмірдің отқаны болар, бақтыңды таптың ба жаным. Меня плохо видно, но хорошо слышно. Өзіңді көрмегелі сағына нұр жамылған қолынан өскен болдың. Көретін күнім бар екен, жайдарлы күлкінді сенің, жасқа жар болдың ба жаным. Тағдырдың жазғаны болар, өмірдің озғаны болар, бақтыңды таптың ба жаным. Күнім бар екен, бірге! Тағдырдың жазғаны болар, өмірдің қосқаны болар, бақтыңды таптың ба жаным. Бірге! Жасқа жар болдың ба жаным. Бақтыңды таптың ба жаным. Мен ойлайым, өте ұқсас болды. Тембрде, мынау сахнада жүрген, ана оң аяқпен ұрғаны да, гитараның былай ұстағаны да, маған өте ұнады. Рахмет. Бәрекелді, тамаша. Ал? Енді Алмас, енді сегіз қырлы бір сырлы жігіт қой, негізі қай жағынан болса да керемет. Дауыс әрине тірідей жұмыс істеген, мына кісі сияқты жұмыс істеп жүріп, бұл енді көрдің ғой қалай жұмыс істейтінін. Қай тойда болса да тірідей келеді де тірідей терлеп тепшіп, ана көп адамдар болса орынды тұрып үсті шығып кетеді. Негізінше бойым кішкентай болғанмен дауысым жаңағы ұзағынан айғайлайды деп қатты шығады деп жаңағы айтып жатады ғой. Алмас жаңа айтты соның арасында, меня плохо видно, но зато хорошо слышно деп. Дұрыс қой, расында да. Енді образ актер ретінде образ жақсы салғансың. Дауыс ретінде сифрінің өзі айтсын. Түсінікті. Ал, өзіңіздің кемшіліктеріңді біліп тұрмын өзің. Рахмет. Сейфуллин аға өзіңіз айтқыз енді, өз-өзіңізді айту қиын шығар енді дегенмен де, бірақ. Әрине қиын. Жоқ, қазір әдемелеп айтамын мен. Рахмет Толқын, рахмет Алмат. Алмаз, негізі мен Нұрлан Баян осындай жынды білмей, мен сыртынан қарасаң бір жынды билеп жүр ғой мына жақта. Жоқ, Алмас, негізі сенің жасағаныңның бар ғой, иә 50% ғана жазады. Сен өте жындысың. Бір өзімді өзім көріп, бір әбден көңілім көтерілді бүгін. Алмас, саған үлкен рахмет. Бір көңілім биікке көтеріліп қайтатын болдым. Шынымен де, Сейфуллин аға, сізге үлкен рахмет. Дәл осындай сіздің әндеріңіздің арқасында біз шыны керек өстік. Рахмет. Ал, бәрекелді достар, олай болса енді Алмаздың қарсыласы Айдана. Қарсылайық, Айдана Меденова. Бәрекелді, міне. Ал, олай болса, сіздердің ойларыңыз. Алмас, сөз жоқ. Дауыс сенікі. Рахмет, рахмет, қуаныштым. Алмат, вся надежда. Надежда умирает, последний деген сияқтышы, үмітсіз сайтан дейді ғой. Алға қарай, жұмысыңды жаса берсін деп, дауысымды саған берем. Келесі жолы тура осы жаңағы дей, жаңағы
кемпір шалға, шал малға қарап кетпесінші. Келесі жолы мені салшы деп қойсаңшы. Мен салмай оқиын. Салат бір ерекше ережеріміз жоқ. Бірақ келесі жолы жақсылап жаса деп, досым саған берем. Ал, олай болса, сіздікі. Не дейміз енді, шын мәнде Алмат жақсы сөздерін айтты. Айдананы бұлай кәсіби әнші ретінде, эстрадалық әнші ретінде өте жақсы көрем. Өзім кешу тобындағы әндерінің орындап жүргені бәрі өте ұнайды маған. Енді бірақ шын мәнде бүгін дана айтып атырмын ғой, өзімнің жынды екенімді бүгін көрдім мен. Алмасқа рахмет. Алмасты выбирать етеміз. Рахмет. Рахмет. Алмас Кешкенбаев, Айдана Меденова. Үлкен рахмет сіздерге. Спасибо нашим артистам. 2-0 пока в вашу пользу, мальчики. Рахмет сіздерге. Рахмет. Встретимся с вами ровно через неделю. Жұлдызды дода сахнасында талай дүлділдердің образы сомдалады. Қазір сахнаға шығатын әнші Гүлдер ансамблінің тұңғыш концертінде өнер көрсетті. Яғни ол осыдан 45 жыл бұрын тыңдарманын таңдай қақтырды. Оның өнеріне Европа, Азия халқы қол соқты. Ол атақты Әміре Қашаубаев ән салған Париждегі концерт залында домбырамен ән шырқады. Қарсы алыңыздар, Қапаш Құлышева сахнада. Ең бірінші мен жаңағы сахналық ойындарға, болмаса жаңағы сахналық образдарынан қорқан жоқпын. Мен ең бірінші қорқаным дауысының тембрін алам ба деген қорқыныш болды бірінші. Әтті сөздем көңілімді, кетті бастама. Басынақтасы бойынша жаңағы кішіне дауысты бүйтіп жаңағы ар жағынан көмейінен шығарама, сонда бір басқаша бір не екенді. Сол жағынан кішіне қиын алып жатқаны болмаса, ашында да байынша енді жаман емес. Ауызыңнан түскен дедім, шекер балдай-ай.
Арқаның арқалы әмшісі Қапаш Құлышыма. Тамаша. Қандай керемет. Ал, олай болса, Толқын ханым, сіздің ойыңыз. Индира, енді сіз кішкене апамыздың көзін сала білдіңіз. Бірақ соны жиі-жиі істеп тұрғанда ғой. А, ол кісі көзбен көп ойнайды, шынымен де. Көп атып-атып жібереді ғой, иә. Сосын Индираның өзінің ерекше өзінің қоңыр дауысы бар. Ал Қапаш апамыздың дауысы бір мынандай сыңғырлаған, өте жарық дауыс. Әсіресе жоғары нотаға шыққан кезде «Хей!» деп былай бері шығарады ана дыбысты. Мына енді құлағымда қалған сондай менің енді ерекше тембрі бар апамыздың. Сол кішкене маған жетіңкіремеді. Орынды, әдемі. Ал, олай болса, Алмат мырза. Күшті беріп келе жатасың да қайтадан Индираға кіріп кетесің, оның Индирадан шығып кетесің, сөзді есіңе түсіріп аласың, сөзді ұмытып баратып қайтадан жаңа әнге келесің. Ол домбыра бар, домбыраның бір жақсысы байқадың ба? Сөзді ұмытсаң, ойнап тұрып аласың, қайтадан есіңе түсіріп айтып кетесің де негізі. Фонограмма кетіп жатқан жоқ та. Бірақ рас қалай болған оңай емес. Қапаш апамыз салған, бірақ керемет жазып шықтың. Саған үлкен рахметіңдер. Тамаша, негізінде сәл-сәл арқа жетпеді дейсіз ғой, иә? Тамаша, олай болса Сейфуллинаға сіздің ойыңыз. Индира, Қапаш апада бір боевой бір не бар да, қасиет бар. Мысалғы, ол әншілікте ән айтып жатқанда бірден білінеді. Өмірдегі жүрісінің өзі ән айтып жатқанда от сияқты шығатын тұғын. Жаңа бір жерлерінде арқасын қоздырып-қоздырып жібереді. Одан кейін кішкене Қапаш апам сияқты әдемілеп, қара шашыңды бүйтіп түсіріп қоймады ма? Қапаш апам сөйтіп жүреді өмірі. Бірақ дегенмен өте қиын образ, шын мәнінде тек қана домбырамен айтылатын әнді орындау менің ойымша қиын сияқты. Енді мен үшін эстрадада жүргендіктен ба, мен үшін қиын сияқты. Сонда да балдыз, рахмет. Рахмет сіздерге де. Қазір сахнаға шығатын әншінің үлкен сахнада жүргеніне 30 жылдан асыпты баян. Ол еліміздің мәдениет қайраткері. Ол қазақ эстрадасында өзінің ерекше образымен, батыл имиджімен және көптеген басқа да қасиеттерімен ерекшеленеді. Оны кезінде қазақ эстрадасындағы Валерий Леонтьев деп атады. Қарсы алыңыздар, Құдайберген Бекішев. Қуырмаш. Баспадым жардың шетін құлайма деп, ішпедім арықтан су ұлайма деп. Ол кісінің арнайы рұқсатын алдым, Құдайберген көміздің ол кісінің алдынан өттім. Сондықтан енді барынша тырысып баған, сол күндістіні сол кісінің жаңа сұхбаттарын қарап, сол кісінің сөйлеген, сөйлеу жаңа мәнерін қарап, өзіме керек жаңа мағлұматтарды алуға тырыстым. Саусағым тиісті, басым қосып ойыққа. Таңының мені солыңыды, жоғынсаң қолыңыды, атты ұмпай аласың, ол жалы боп қаласың. Оппай алсаң ұтқаның, ойын дозып шыққаның, ал есепке қалайсың. Саусағымды санайсың, атын атап түстейсің, елес,
қайсы жоқ ол әргелес Шын ашағын шып шымыр Жұдырығын жұп жұмыр Саусақтарын ерегін Бес бармағын керегін Балан ерек бөбегін Оңды ортақ керегін Айбат жылдыр шымегін Кіркіш кене бөбегін Балапанға бидай жаш Ай-ай, балаған Жамандықтан қаш Қуыр-қуыр-қуыр маш Жалқауға жан жуамыз Ай-ай, балаған Жамандықтан қаш Қалайсыз ағасы? Былай қарап тұрсам, әрине мен Құдайбергенді көргем жоқпын. Оның мәнері, мына айтылған әннің дауысында да түк ұқсастық болған жоқ мен үшін. Ренжіме, Серік. Кішкене мүмкін тәжірибе жетпей жатқан шығар, әлде басқа образдарды ұсымдаған кезде мүмкін басқаша көрінерсің. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Ал, Сейфуллин аға. Сен Құдайбергенді қашан көрдің соңғы рет? Жақында. Жақында өзің барып әңгімелесіп, қасында тұрып көрдің бе? Байқайсың ба, Құдайберген аға әңгімелескенде асықпай сөйлегенде. Оқыс сабаз. Асықпай сөйлейсің образында. Оқыс асықпайды. Былай сәл кішкене созып сөйлейді де, соны сәл кішкене содан жіберіп алдың басынан. Өзі солай болады. Актер болғаннан кейін сахнаға шыққанда бір роліңді басынан бір кіре алмасаң, оның кейін бір қайтадан есік жабылып қалады да, аяғында сол бірақ шығасың басқа жақтан. Сенің сондай болды, сондықтан да енді мен енді ән дауыс жағынан білмеймін, бірақ маған рас... Көре алмадыңыз? Иә, кішкене қиында болды. Сейфуллин аға, сіздің ойыңыз? Актерлік жағынан жаңағы Алматы айтып кетті, Толқын дауыс жағынан айтып кетті. Менің айтатыным Серікке, басқа образды көресің Серік, қорықпа, бәрі алда. Көп рахмет. Серік Ибрагимовке бір қошемет дейік. Ал, Нұрлан, сен Индираны шақыр сахнаға. Тамаша, мен Индираны шақырайым баян, рұқсат болса. Ал, олай болса, Серік Ибрагимовтың қарсыласы оңай емес, бірақ дегенмен де әрине. Алдарыңызда Индира Расылхан. Алдарыңызда Қапаш Құлышева. Иә, Қапаш Құлышева. Ал, тамаша. Осы екі образды екеуінде салуға оңайға түскен жоқ сіздерге, бірақ осы жолы Қапаш апамыз озды. Тамаша, ол Толқын ханымның ойында, енді қыздың жолы жіңішке, ұлдың жолы ұлы жол дейді, сондықтан да Сейфуллин аға, сіздің ойыңыз? Қыздың жолы жіңішке, ұлдың жолы жуан деп айта салуға да болады. Жуан десек те болады. Енді барлық сөздер айтылды ғой, шын мәнінде екі образға екеуі де бір қатты мықты болды деп айта алмаймыз, шыны керек қой, жаңа айтты ғой. Бірақ дегенмен Қапаш Құлышеваның образы кішкене күштілеу болып тұр. Күштілеу. Тамаша, рахмет ойыңызға. Ал, енді мен өзім дүниеде екі нәрсеге жақынмын. Біреу қыздар, екінші домбыра. Қазақтың бір қызығы.
қымызбен қалжыңдап отырмыз ғой, тәуба. Қызың жолы жіңішке болсын, жуан болсын. Сен жеңдің осы жерде кішкене болсын. Тамаша. Бір балл болса жоғары тұрсын да. Тамаша. Үлкен рахмет. Әділ қазылар алқасына, осы әділ бағаларыңызға разылығымызды білдіре отыра. Екі біздің жұлдызымызды шығарып салайық. Қошемет. Ол кино әлемінде өшпес із қалдырды. Ол актрис, композитор, режиссер және әнші. Ол өмірінің соңына дейін өнерге адал болды. Саясаттың өнерге қатысы болмау керек деп есептеді. Ол партбилетсіз халық әртісі атағын алған бірден бір тұлға. «Карнавальная ночь», «Вокзал для двоих», «Любовь и голуби». Иә, бұл тізімді ары қарай жалғастыра беруге болады. Бүгін жұлдызды дода сахнасында атаңызға айналған тұлға Людмила Гурченко. Легендарная Людмила Гурченко с песней «Хочешь?». Қарсы алыңыз. «Хочешь, я взорву все звезды, что мешают». Я пыталась сделать ее сдержанной. Не похоже. Потом я поняла, что нужно утрировать и вот добавить вот этого, и тогда вы узнаете Людмилу Марковну, понимаете? Сразу, когда я говорю «хо-хо-хо», вот делаю вот так, то тут сразу Людмила Марковна. Хочешь море с парусами? Хочешь музык новых самых? Хочешь я убью соседей? Пожалуйста, не умирай, или мне придется тоже. Ты, конечно, сразу в рай, а я не думаю, что тоже. Хочешь сладких апельсинов, хочешь слух рассказов длинных, хочешь, я взорву все звезды, мешают спать. Пожалуйста, только живи, ты же видишь, я живу тобою. Моей огромной любви хватит нам двоим с головою. Хочешь в море с парусами, хочешь музык новых самых, хочешь, я убью соседей, что мешают спать. Пожалуйста, только живи, ты же видишь, я живу тобою. Моей огромной любви хватит нам двоим с головою. Хочешь солнце вместо лампы, хочешь за окошком Альпы, хочешь, я отдам все песни про тебя, отдам все песни. Хочешь солнце вместо лампы, хочешь за окошком Альпы, хочешь, я отдам все песни про тебя.
тебя отдам все песни, хочешь я? Пожалуйста, только живи. Мы жили Людмилой Гурченко эти 3 минуты. Она держала нас в таком напряжении. Браво. Тамаша. Маян, я с тобой абсолютно согласна, потому что я себя поймала на мысли, что... По мне, во-первых, пробежало несколько раз прям вот это состояние. Вот такое, когда да? Когда вот зябкости, да, когда вот холодно вдруг стало, мурашки по телу прошли. Это говорит о том, что меня это очень сильно глубоко затронуло. Гульнара, с ума сойти, это нечто вообще. Браво, браво! Я потрясена, я просто в шоке. Я тебя поздравляю. Тамаша. Алмаз Мырза, сіздің ойыңыз. Россияның эстрадасында Земфираның айтқаны ол жас қой. Хочеш деген жаңа үмітпен айтылады да. А Гурченконың айтқаны отчаяние. Мен өзім көрген кезде. Е, қоштасу сияқты да. Ол әнші актриса емес, ол эпоха. Бір эпоха да бәрін басын алып келе жатқан. Өмір бойы ештеңеден түспеген. Өнерден басқа оған өмірде ештеңе керек жоқ. Сен сол бір стержінді бере алдың да, рахмет саған. Жаңағы толқын мен Алматы айтқанда ішінен бір мурашка денемізден. Мен шынымды айтайын, Гүлнара Селбаева деп отырып, әлі таңғалып отырмын кім екеніне. Бірақ ән айтқанда мен өте тән риза болдым. Рахмет, Гүлнар. Рахмет. Мінекей. Бүкіл Әділқаз бар алқасының арқасынан құмырсқа жүгіртті. Наши члены жюри впервые за сегодня сняли свои шляпы, но пока не аплодировали стоя. Қазір жұлдызды доданың сахнасына шығатын әнші туралы түрлі алып қашпа әңгімелер көп айтылады. Оның сахналық образы еш кімге ұқсамайтын. Ол король эпатажы. Ол тек қана өз қолынан шыққан костюмдерді ғана сахнаға киіп шығады екен. Ол пластикалық операция жасату жағынан рекордсмен. Ол хит әндер орындау жағынан да алдына жан салмайды. Қарсы алыңыздар, Валерий Леонтьев, Августин. Она идет по главной улице города вечером, в час, когда особо делать нечего. Валерий Леонтьев өзімнің анам ұнайды, жалпы енді оның творчествосы ұнайды маған. Енді көбісі айтады ғой, Нұреке ол дұрыс киінбейді ғой, Нұреке оның киімдері жыртық-жыртық, жаңылдегі басқа бағыттағы әнші ғой деп. Білмеймін енді, ол өте танымалы ғой. Жалпы соның рөлін сомдайын деп отырмын, бірақ енді халық дұрыс түсінеді деп ойлаймын өз басым. Ах, мой милый, милый, милый Августин, Августин, Августин. Барынша тұрсам, барынша жақсы көрсетіп шығам деп ойлаймын өз басым. Ах, мой милый, милый, милый Августин, Августин, Августин.
как саночки. Крутит ручку он шарманочки. Шарманка так шипит, шарманка так хрипит. Старый мотив узнать нельзя. Ах, мой милый, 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 отпусти. Отпусти. По главной улице зимнего города сел в карету и сказал до скорого и пропал в дали ночной. Кто такой был этот Августин, знает точно только Бог один. Но ведь честной народ, не закрывая рот, хором поет, как заводной. Людям и врагам на зло. На-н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 а-
Эстрады, но теперь уже и нашей казахской эстрады Валерий Леонтьев. Тамаша, Алмат Мырза, я рине, мына карнавалдың ішіне кіріп, сіз бір билеп отырдыңыз ерекше. Сонымен, ойыңыз. Негізі, жаңағы Москваға еврейлер келген кезде орыстар қашып кеткен. А кейін Нұрлан Москваға барғанда еврейлер қашып кетті. Сонда артистердің бірі жақсы сомдадың. Енді Леонтьевті қанша жыл бойы сізді айтып жүрдіңіз ғой негіз. Айттыңыздар, дауысы да келтіріп жатырсыз. Мен таза образ ретінде айтам. Әрине, шашыңыз сізге меше дейді ғой деймін. Аузыма кіріп кетті, айтамай жатырмын мен. Маған өте ұнады. Керемет. Бес. Ай, тамаша. Рахмет. Ал, Толқын ханым. Енді Нұрлан өте дарынды әртіс қой, енді оған ешқандай күмәнім жоқ. Но я вот просто хочу сказать, что вообще у меня ассоциируется Леонтьев с какой-то такой бешеной энергетикой. Это такой артист, у которого вот этот энергетические потоки, они бьют просто ключом. Я не знаю, что тебе помешало все-таки сделать не на 85, а на все 100% довести этот образ до кондиции. Я не знаю, в чем дело, но, во всяком случае, это не был Валерий Леонтьев. Вот в той полной мере, как вот я его воспринимаю. Менің ойымша, Леонтьевтің образын орындау үшін арасында солармен көп жұмыс жасау керек еді, бишілермен. Сен бір-екі движение жасадың да, қалғанын ортада жүрдің да, негізі сен билей аласың. Бүгіннен бастап билейсің сен. Рахмет. Рахмет. Бестеген маған қоямын. Рахмет, рахмет. Ну, а сейчас самое время пригласить на сцену, как бы сказать, не Гульнару, наверное, Людмилу, великую артистку, Людмилу Гурченко. Людмила Апа. Людмила ханым. Людмила ханым, наверное, да, настоящая королева. Бұл кісіге апа десе керенші құлат шығар енді. Сейчас давайте приниматься за работу, уважаемые члены жюри. Нужно вам оценить Валеру Леонтьева и Людмилу Гурченко и отдать свой голос. Ал, Толқын ханым. Ну, я не буду многословная, мое сердце отдано Людмиле Гурченко. Толқын ханымның жүрегі Людмила ханым, да. Ал, Алмат мырза, сіздің ойыңыз. Менің бағана алдында шыққандарға былай айтып қалып едім де, жассың ғой, практика жоқ, максимумда бар деген сияқты сол сөзімді қайтып аламын.
Егер де Гурченко сізді көрсе, мүмкін, мүмкін ол ренжемес еді деп ойлаймын негіз. Өйткені оны ренжітпеудің өзі үлкен еңбек те, сондықтан сізге береді. Бәрекелді. Ау, Сейфуллин, Марсан, сіздің ойыңыз. Гүлнара туралы айтып кеттің ғой, бәрі нені мен мына Нұрлан досымды ренжітпеймін, мен дауысын нұрмақ. Жо, мен ренжімеймін. Я мына шоудан кеткісі келіп жүр, дай осыдан беремін. Негізі, Сейфуллин ағамызды әділ қазылар қойып. Жо, Нұрлан, шынмен саған беремін. Туысқаны көп, достары көп. Нұрлан Испандыққа беремін дауысымды. Спасибо большое. Вы дадите сами или вам помочь? Да, помогите, пожалуйста. Кошеме, достар, Гүлнара Сильбаева, Нұрлан Еспана! Баян, жұлдыз болу үшін, әсіресе қыздарға, қандай болу керек? Әрине, ең алдымен дауыс болу керек. Сосын әдемі, сымбатты, бойы ұзын болу керек. Яғни, сен сияқты, е? Осы қасиеттердің бәрі бір бойынан табылатын қыздар бар мүз жалды? Бар, бірақ өкінішке орай өте-өте аз. Менің ойымша тағы да қыздардың қылықты болған абзалма деп ойлайды. А, дұрыс айтасын, Нұрлан, бірақ қылығы бар қыздар тіптен дефицит. Өкінішке орай дефицит. Олай болса, қазір сахнаға сол дефицит әншілердің бірі шығады. Аққудай тұранған, нәзік үнді әнші қыздарыңыз Шахизада. Қарсы алыңыздар, Шахизада, Аққу Арман. Енді Шахизада әпкеміздің, енді лирик әнші ғой ол кісіде. Алғаш сахнаға шыққанда ол сол лирик әнімен бастаған. Сол жағынан кішкене бір жақындығымыз бар. Қалқы үшін ғой бәрілігі, қалқы жақсы қызықты дүние көрсету, көңіл күй сыйлау, сол себептен сәттілік. Қызғалдағым кім қармады май, сұлулықтай ай, сақтап қорғап қызғанбады май. Аңғармайсың алдың әлі
оралмайсың ба. Айдынына айна көлін аққу арманы. Айдынына айна көлін аққу арманы. Шығысың шынары Шахизадаға бір қошемет. Такое мастерское, полетное исполнение. Ерекше, я сондай бір тамаша. Қылығы бар. Мына образдан шықпай қалам ба деп сондай ойда тұрсын да бір жағынан. Екінші жағынан қайырмасында кішкен Шахизаданың анандай жоғары ноталары естілмей тұр. Өтте бір күшсіз, әлсіреген дыбыс шығады. Ал, олай болса, Сейфуллин аға, сіздің ойыңыз. Ақботаның өзінің негізі темперлерде келет Шахизада екеуі негіз бар ғой, оны қатты қатты сынамауға да болады, себебі бір-біріне ұқсайды негізі темперлер. А вот как бы спел эту песню Ақбота Керімбекова? Ақбота. Айтып берші. Вот именно эту песню, өзінше, чтобы были какие-то различия, потому что говорят, что... Қайда жүрсің сен, аққу дәуренге көзәлем, тарандайсың ба? Мен Шахизадамен ұқсата алмаймын дауысын, шынымды айтсам ше. Бірақ осы жерде сен өзің болдың, шынымды айтсам. Енді қалай айтқан кезде вот анау өзіңнің кереметтігіңді бүйтіп кетіре алмадың да ана жерден. Как-то вот әйтпесе бүйтіп бастағанда Шахизада мен әти көзім жұмып отырдым, өйткені сені қарасам, сені көремін да жаңа қалай басталады екен деп. Басталғанда тура Шакең сияқты әнді бастадың да опа, сосын қайтадан өз орнымызға келдік. Отдельные аплодисменты блистательной Ақбота Керімбековой. Рахмет, Ақбота. У Ақбуты длинный шлейф, поэтому нужно ей помочь. Нурлан, давай, хоть от нас какая-то польза будет. Ол нағыз музыканттардың отбасында дүниеге келді. Ол бала кезінен сапалы кәсіби музыкаға сусындап өсті. Ол қазір қазақ эстрадасының жарық жұлдызы. Ол тек әнші емес, ол сазгер продюсер. Ол менің ең жас әріптесім. Па, шіркін.
қарсы алыңыздар, алдарыңызда Әли Оқапов. Әли Оқапов, Билле. Заманауи әндермен, биімен, шетелдік, батыстық деп жатамыз әншілердің қатарынан ешқандай артық болмаса кем емес деп ойлаймын. Сол жасап жатқан еңбегін көрсетуге жаңағыдай мүмкіндік түскенде мен қатты қуандым. Алидің өзімен жолыққанда ол маған екеуміз ұқсаймыз ғой деп жаңағыдай күлді. Шынында да мен үшін үлкен мәртебе. Yeah.
Ой, сейчас отдышусь. Очень приятно, когда качественная музыка, качественно сделанная, очень хорошо исполнена. Ерген, я тебя поздравляю. Рахмет. Вообще, я о профессионалах всегда хочу говорить много, потому что их мало, и на них нужно равняться. Поэтому, Алишка, ты молодец. Ерген, я говорю, кому нельзя шықты. Алиды қалай жақсы көретін мүсіндік жалпы. Алмат, как вам мой Алишка? Сенің мына терлеп тұрғанның өзі шын жүректен жұмыс істегенің. Шын жаға, 100% жұмыс істегенің. Рахмет. Соған сен жеткіздің. Бізде Қазақстанда биші әншілер өте аз. Де, бізде. Білесіз ғой қазақта. Не тұрып айтады, не отырып айтады, не минимум жатып айтады деген сол билеме, сондайдың өсіп келе жатқан бір шетелге еліктемесек те, сөйтіп айтатын азаматтардың бірі сен екенсің. Бізде негізі жаңағы алдында ғана өлең айтқан жаңағы Гүлнара. Е, Гүлнара мен сен алдыңғы жобада, мысалы, жаңағы Кентал сияқты бір ашық открытие болды ғой біз үшін. Ол соның бірі сенсің болдың. Бұл үлкен рахмет саған. Жаңа тұрып билеп кеттік қой, себебі ол жаңағы өнердің әннің аранжировканың құдіреті, ол оның бәрін жасаған Али Окапов. А давайте мы сейчас пригласим Али Окапова, включим еще раз минус и посмотрим, насколько это действительно было схоже. Потому что вы сейчас общаетесь с Али, да. Как будто, то есть с Ерденом, как да. Будто это Али. Жоқ, енді келе жатырмыз. Вы заметили, да? Да-да. Баян, енді келе жатырмын мен. Я сама практически в это мен поверила. Соған, да, соған келе жатырмыз ғой, Баян. Ерден соны Алидің мына жерде тура ортада тұрған Али сияқты болды да бізге. Али. Біз көп айтып кеттік Али туралы. Ерден. Мен Ерден. Ерден. Али Окапов. Да, Ерденге де бір шапалақтарыңыз қайда? Енді мына жерде құсамай қалса да қазір бар ғой. Давай, Нурлан, отойдем, не будем мешать двум Алишкам. Шумағын, әнін салша менімен бірге көктегі, көктегі күн шуағын менің ән ырғағынмен биле. Ол айта алмай жүрген сезімімді жалайды, жалайды жаным. Жанымда баяу керексіз жалайды салқайға. Члены жюри, вы посмотрели два блистательных выступления Али Окапова и Шахизады. И вам сейчас предстоит сделать очень трудный выбор, но голос нужно отдать либо Акбуте, либо Ердену. Ерден Али Окаповты 100% сала білді, сондықтан да өз дауысымды Ерденге берем. Сегодня ға. Нақпотаман ренжімейді, мен Ерден Жақсыбековке берем. Али. А, чисто чистая победа Али, а вот у нас все еще впереди. Мы не отчаиваемся, игра только началась, и мы вам покажем еще. Аплодисменты Акбуте, аплодисменты Ердену. Мы провожаем их и прощаемся с ними ровно на неделю. Спасибо, ребята. У вас есть целая неделя для подготовки. Жұлдызды дода, жұлдызды дода. Это звездные войны, звездные войны.
не деген қызу тартыс. Өзімнің де делебем қосып біреудің бейнесін сомдағым кеп кетті, Баян. Нұрлан, өзіңді бас. Басылдым. Сен бәрі-бір қатысшы емессің. Иә, өкінішке орай жағдай, Баян, екеуміздікі солай болды. Ал біз қазір бүгінгі сайысты бір шол бітейік. Хабар арнасында елді елең еткізген ерекше жоба «Жұлдызды доданың» тағы бір саны өз мәресіне жетті. Қызықтың бәрі алда. Біз әлі атаңызға айналған талай әншінің бейнесін жаңғыртамыз алда. Біз сіздермен кездесуге асықпыз. «Жұлдызды додада» кездескенше!